Сәлем достар, бүгін біз сіздермен қысқа арналған баклажан салатын дайындап үйренетін боламыз. Бұл салат өте дәмді әрі жасалуы да оңай. Ол үшін бізге бұрыш, қызанақ, баклажан, сәбіз, ашты бұрыш, сарымсақ, қант, тұз, уксус және май қажет. Ең алдымен қызанағымызды жақсылап жуып алған соң тазалап, екіге бөліп, әр бөлігін 3 немесе 4 бөлікке бөліп турап аламыз. Қызанақты ұсақтап тураудың қажеті жоқ, видеодағыдай орташа көлемде тураңыздар. Келесі кезекте бұрышымызды жуып, тазалап, ортасынан осылай бөліп, әрбір бұрышымызды жақсылап тазалап дайындап аламыз. Бұрышымызды тазалап болған соң, видеодағыдай осылай бірнеше бөлікке бөліп, қиғаштап, орташа көлемде турап шығамыз. Бұл баклажан салатының дайындалу жолы қиын емес, оңай. Әрбірлерін жасап көрсеңіздер болады. Салат өте дәмді, ерекше болып шығады. Бұрышты осылай видеодағыдай турап, бәрін дайындап алған соң, келесі кезекте баклажанымызды тазалап, турауды бастаймыз. Баклажанды тураған кезде міндетті түрде екіге бөліп, қиғаштап, осылай ірілеу етіп тураймыз. Майда етіп турасаңыздар, баклажанымызды қайнатқан кезде езіліп кетуі мүмкін. Баклажанымызды турап болған соң, сәбізімізді жақсылап жуып, тазалап алып, үккіштен осылай өткізіп аламыз. Келесі кезекте сарымсақты жақсылап, тазалап, жуып алған соң, видеодағыдай ұсақтап турап шығу керек. Салатқа ащы бұрышты өз қалауыңызға қарай қоссаңыздар болады. Көп қосып негізі қажет емес. 4 дана ащы бұрышты алып, тазалап алған соң, осылай ұсақтап турап қоссаңыздар болады. Барлық көкөністерімізді турап дайындап болған соң, қазанымызға кезек-кезек салып шығамыз. Ең алдымен баклажанымызды, одан соң үккіштен өткен сәбізді, келесі кезекте бұрышты және одан соң турап дайындап қойған қызанағымызды толықтай қазанға салып шығамыз. Қызанағымызды салған соң, үстінен туралған сарымсағымызды және де ащы қызыл бұрышымызды саламыз. Барлығын салып болған соң, үстінен 1 литр сұйық майды құямыз. Барлығын салып, майымызды құйып болған соң, қазанымызды жауып, плитамызды қосамыз. Плитада салатымыз 15 минут тұрған соң, ашып, тұзымызды және де қантымызды саламыз. Қантты 300 грамм, ал тұзды 100 грамм мөлшерде салсаңыздар жеткілікті. Барлығын жақсылап араластырып, қазанымызды қайтадан жауып, қайнауға қалдырамыз. Салатты жақсылап араластырып, 45 минут уақытқа қайнатуға қалдырамыз. Әрбір 5-7 минут сайын салатты араластырып тұру қажет. Салатымыз қайнап, пісіп дайын болған соң, оны міндетті түрде тазартылып буланған банкілерге құямыз. Банкінің таза болуы өте маңызды. Біздің салатымыз өте дәмді болып шықты. Сіздер де үй жағдайында жасап көріңіздер. Видео ұнаса каналға жазылып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.